Налян төменге сүт ішуге бара жатқан кезде жолдан Хайриді көріп қалады. Хайри, мен тек шай ішкім келген еді. Налян, мен сізге дайындап беремін. Хайри, қажеті жоқ, өзім дайындаймын. Налян ханым, өзіңіздің жағдайыңыз жақсы ма? Налян, мен өзімді тіпті бұрынғыдан да жақсы сезінемін. Сіз маған үлкен үміт берген сияқтысыз. Хайри, сіз үшін қуаныштымын. Енді менің өмірім бұрынғыдан да жақсы болатын сияқты. Хайри, әрине, Құдай қаласа солай болу керек. Налян мен Хайри сөйлесіп тұрған кезде Фериденің басы ауырып асүйге түседі. Хайриге шай дайындап беріп, Хайри мырза, біз ертең серуендеп келсек қалай қарайсыз? Хайри, әрине ханым, сіз айтсаңыз болды. Фарида асүйге кіріп келеді. Налян, апа қайырлы түн деп кетіп бара жатқан кезде Фарида оны тоқтатады. Сен Хайримен не жөнінде сөйлестің? Налян, еш нәрсе, мен тек оған шай ғана дайындап бердім. Ол бар болғаны жұмысшы, сен оған шай дайындап беруге міндетті емессің. Тоқта, әлде сен тыңдап жүрген музыканы да ол сол айтты ма? Налян, қайдағы музыка? Олай емес, сіз ойлағандай емес. Хайри мен Налян теңіз жағалауына серуендеуге келеді. Хайри, мен қанша Стамбулға келсем де теңіз жағалауына енді келіп тұрмын. Налян Хайриге сұрақ қояды. Сіз қайтыс болған анаңызды қалай ұмыттыңыз? Хайри, мен оны ұмыта алмай 5-6 ай бойы бір бөлмеде қамалып жылап отырғанмын. Оның загулкасы естелік болып қалған болатын. Бір кезде маған көршім, ол загулканы лақтырып жібер, сонда ұмыту жеңіл болады деді. Сөйтіп мен оны лақтырып жібердім. Бірақ анам менің мәңгі жүрегімде. Налян қайда күйеу серуендеуге шығып кеткен. Фарида, ол қазір серуендейтін кезде емес, оған күш жинау керек. Екінші балаға әрекет жасау керек. Әрине Седат мырзаның уақытысы болса. Гүлжихан ханым. Фарида ханым, Седаттың айтпағы, Налян серуендесе денсаулығына пайдалы ма дегені ғой. Фарида, серуендегенін көрдік, 2 күн бұрын ол баласынан айырылып қалды. Рафет, Фарида ханым, біз Налян туралы қатты уайымдаймыз. Селин, сенің басыңнан өтті ғой, оған көмектес, бұл жағдайды еңсеруге. Фарида, сен түсік тастағалы қанша уақыт өтті, неге әрекет жасамайсың? Үйлеріңе қарасам ойларыңда да жоқ сияқты. Селин, неге олай айтасыз? Біздің жоспарымызда бар. Біз әлі балалы боламыз. Тек оған уақыт керек. Налян, кешіккенім үшін кешірім сұраймын. Серуендеген саған жаққан сияқты. Бұл қиындықты да еңсересің. Селин әкесіне, біздің офисқа баруымыз керек. Седат, сен бармайсың ба? Рафет, сендер бара беріңдер. Седат бармайды, екеуміздің бір шаруаларымыз бар. Седат Налянға, егер сен қаламасаң, мен сенің қасыңда болайын. Налян, жоқ, алаңдамай жұмысыңды істей бер. Менің шаруаларым бар еді деп Налян тұрып кетіп қалады. Фарида, ендеше мен де тұрайын, менің де бітпей қалған жұмыстарым бар еді деп кетіп қалады. Седат қорқып, әке мен офиске барамын. Рафет, жоқ, офиске емес, Жаппар сені алып барады. Сонымен бірге барасың дейді. Фарида Жанна тұрып жатқан қонақ үйге келеді. Жанна Налян туралы мақаланы оқып отырады. Балалары ойыншыққа таласып жатқанда Жанна оларға ұрсып береді. Жаннаның үйіне бала күтушісі келеді. Балалар, бұл сендердің тәтелерің, бұзық болмаңдар. Мен төменде боламын деп шығып кетеді. Фарида Жаннаның артынан аңдып тұрады. Жанна оны байқамайды. Седат мейрамханадағы жертөлеге келеді. Менің есімім Жаппар болады. Әкең маған барлығын айтты. Седат, маған естігелі жатырсыңдар. Жаппар, ең әуелі мен көп сөйлегендерді ұнатпаймын. Тез киіміңді ауыстыр да телефоныңды маған бер. Оны тек кешкісін шыққаннан кейін ғана аласың. Деп Седаттың телефонын алып қояды. Седат киім ауыстыру бөлмесіне кіріп кетеді. Седат таңырқап, мен мұнда не істеймін, маған не істетпекшісің? Жаппар, қасыңдағы адам сені қадағалайтын болады. Сен соған бағынасың, қасында көмекші боласың. Көп сұрақ қоя бермей қолыңа перчаткиді ки. Сен бұл түріңмен бір ыдысты бір апта жуатын сияқтысың. Седат перчаткиді киіп іске кіріседі. Налян сәбиінің шұлығын көмуге келеді. Оған Хайри ақыл айтқан болатын. Налян, балам, сен менің әрқашан жүрегімдесің. Сені көрмесем де мен сені қатты жақсы көремін. Сенімен қоштасатын уақыт келді деп оның шұлығын көмбекші болады. Артынан Музафер келіп қалады. Музафер, сен қаласаң мен кедергі жасамайын. Налян, жоқ, қайта келгенің жақсы болды. Оны көмгелі жатсың ба? Налян, сен мықты әйелсің. Налян, мен баламды күнде іштей, мен оны қалай бақытты қыламын деп көп ойлайтынмын. Балам соны сезіп мені тастап кетті. Мен ана болуға дайын емес екенмін. Музафер, жоқ, сен керемет ана болар едің. Ол сендей керемет анасымен мақтанар еді. Бірақ біздің дегеніміз болмайды, маңдайға жазылған болады екен.
Налян: «Музафир, егер қарсы болмасаң, біз екеуміз көмейік», деп талдың түбіне екеуі көміп кетеді. Жанна саунада отырады. Фарида оның температурасын көтеріп, барынша ыстығына қойып кетеді. Жанна өзін жайсыз сезініп, ыстыққа шыдай алмай кетеді. «Бұнысы несі? Барынша қатты температураны кім қойып кеткен?» Жанна жөтеліп есікке барған кезде есік құлтаулы болатын. «Жанна, ашыңдар, мұнда кім бар? Мені құтқарыңдар, тынысым тарылып бара жатыр». «Кім бар?» деп айқайлайды. Есіктің сыртынан Фариданы көріп, «Фарида ханым, мені құтқарыңызшы, мені бұнан алып шығыңыз», дейді. Фарида: «Өз қателігіңнің жазасын тарт», деп кетіп қалады. Жанна: «Фарида ханым, мені естіп тұрсыз ба? Мен бұл жерде өліп қалатын болдым. Тынысым әбден тарылды», дейді. Бірақ Фарида оған қарамайды. «Мұнда қайсың барсыңдар? Мені құтқарыңдар. Мен барлығын жуып болдым. Менің қарным ашты. Мен қазір барып ресторанға барып тамақтанып келемін». «Қайдағы ресторан? Сені жібермейінше сен ешқайда бармайсың. Біздің асханада тамақтанасың», дейді. Седат асханаға қарап: «Мен осында тамақтанамын ба? Күлкімді келтірмеңдерші. Сен әлі туалетті тазалауың керек». Жаннаның демі тарылып кетеді. Налян Хайриді мұнда келіңізші деп шақырып алады. «Сіз маған көмектесіп жүрсіз, бірақ мен сізге ешқандай зат бермеппін. Мына қуыршақ мені бала кезімде қиын жағдайда әрқашан қасымнан табылатын. Енді оны сізге бергім келеді. Мен сияқты қиналған кезіңізде ол сіздің қасыңызда болсын». Хайри бұл сыйлыққа өте қатты қуанып кетеді. Артынан Фарида келіп таңырқап қарап қалады. Екеуінің күлген жүзін көріп, әңгімелесіп отырғанын көріп, қатты ашуланып кетеді. Фарида: «Налян», деп айқайлайды. «Сен мұнда не істеп тұрсың?» Налян: «Біз тек әңгімелесіп тұрмыз». Налян: «Сен дереу үйге кір», деп оны үйге кіргізіп жібереді. «Хайри, сен тоқта. Қалтаңа салған затты маған дереу көрсет». «Хайри, менде ешқандай зат жоқ», деп қалтасын түгел көрсетеді. Бірақ Фарида оның қолындағы затты байқап қояды. «Мына қуыршақ Налянның заты емес пе? Мен сендейлерді білемін. Біресе шәй дедің, біресе серуендейміз дедің. Біз көп көрісіп кеттік деп ойламайсың ба? Сен тек жай ғана жүргізушісің. Өз орныңды білетін бол. Ендігәрі бұнда жолама», дейді. Саунаға екі адам әңгімелесіп баратып, Жаннаны көріп оны құтқарып қалады. Фарида Налянға келіп: «Сен Хайриге неге бұл затты бердің? Мен саған еркектерден аулақ жүр деген едім ғой. Ұмытып кеткен сияқтысың. Ол сені жеткізіп жүрме? Енді ешқашан оған күліп әңгімелеспейсің. Тағы да көретін болсам сені де, оны да оңдырмаймын». Налян: «Апа, менің қуыршағымды қайтарыңыз». «Әрине, бұны саған беремін». Фарида қуыршақты жұлып парша-паршасын шығарып тастайды. «Апа, бұныңыз не? Оның не жазығы бар еді?» Налян апасына қатты ренжіп қалады. «Посуда жу дедіңдер, енді туалет тазалау тым артық емес па? Ей, мен сенен сұрап тұрмын. Сен не, тіліңді жұтып қойғансың ба?» Рафет мырза келіп қалып, Седат туалет тазалауды әрі қарай жалғастырады. «Жанна ханым, бұл қалай болды? Сізде барлығы жақсы ма?» «Менде барлығы жақсы. Мені жалғыз қалдырыңдар, кетіңдер», деп айқайлайды. Жанна Седатқа хабарласады. «Осындай қиын сәтте телефоныңды көтерсең болады ғой. Фарида мені білмей жүр екен, ол мені өлтірмекші болды. Енді мен оған көрсетемін». Жанна әкесіне хабарласады. «Әкесі, не болды? Үй ұнамай қалды ма?» «Жоқ, сіздің басқа көмегіңіз керек. Тез үйге келіңіз», дейді. Налян әкесіне хабарласып: «Сіздің жағдайыңыз қалай, барлығы жақсы ма? Мен сізді көргім келіп тұр, бүгін кездесейікші», дейді. Гүлжаханға хат келеді. Онда оның құртқан ақшаларының тізімі тұрған болатын. Бұны Рафет мырза көрмесін деген кезде оны Рафет мырза көріп қойып, оны алып қояды. Гүлжихан мен Фериде тұрған кезде Феридеге Жанна хабарласады. Сөйтіп ол Жаннамен сөйлесуге шығып кетеді. «Иә, айта бер Жанна, тыңдап тұрмын. Аман қалыпсың ғой?» «Фарида ханым, сіз мені білмей жүр екенсіз. Мен бұлай үндемей отырмаймын». Фарида: «Ой, қатты қорқып кеттім. Бұл не деген қорқыныш еді?» «Иә, менен қорқыңыз», деп тұтқаны қойып қояды. «Апа, мен әкеммен кездесуге кетіп бара жатырмын». «Әрине бара ғой, мен оған қарсы тұра алмаймын». Фарида сыртқа шығып, Хайри мен Налянды бақылап тұрады. «Хайри мырза, апамның айтқанына ренжімеңіз». «Жоқ, мен ренжіген жоқпын», дейді. Седат: «Мен келіншегіммен сөйлесіп алайын. Ол менің даусымды естімесе тұра алмайды. Бізде қазір қиын жағдай болып жатыр». Бірақ оған телефонды бермей қояды.